Өскеменде Үлбі өзенінің жағалауы нығайтылып, бақылау күшейтілді. Соңғы күндері жауын шашын мен ерген қар суынан таудан аққан өзеннің деңгейі 2 метр 80 сантиметрге дейін көтерілді. Бұл шектік деңгейден төмен, дегенмен арқаны кенге салуға болмайды. Қазір қаладағы көпір асындағы жолды су басып, көлік қозғалысы тоқтатылды. Жалпы 100 шақырымға созылып жатқан Үлбінің 18 шақырымы қаланың ішімен өтеді. Өзен сорға, Бабкина мельница, ықшамауданындағы жеке секторға қауіп төндіреді. Сондықтан былтыр күзден бастап осал тұстар зерттеліп, жағасын көтеру жұмыстары жүргізілді. Қазір жағалауына қиыршық тас төгіліп, жалпы 500 метрге дейін бекітілді. Қазір күн суытып, судың төмендеуіне оң ықпалын тигізді. Кешелі бері деңгейі 30 сантиметрге түсті. Гидропостардың барлығы жұмыс істеп отыр. Біз риддермен, басқа адамдармен байланыстамыз. Біздің мамандар қазір судың деңгейі төмендеді. Біз алдыңғы уақытта мынау ауа райын болжамын қарап отырмыз. Біздің мамандардың айтуы бойынша Үлбі Арғатай түсет өзінің деңгейі. Неге өйткені себебі бір жағынан ауа райы. Қазір сәл суытты, одан кейін қардың көлемі азайды.